Баршаңызға сәлем қыздар, бүгін сіздермен осындай бір жұмыртқадан тұратын өте керемет дәмді болып шығатын капкейк рецептімен бөлісейін деп отырмын. Өздеріңізге сақтап алуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бір жұмыртқамызды және қантымызды, сүтімізді қосып, жақсылап езіп алатын боламыз. Қантымыз езілгенше араластырамыз, одан кейін үстіне сұйық майымызды құямыз. Тағы да бірде араластырғаннан кейін ұнымыздың үстіне разрыхителімізді қосып, осылай видеода көрсетілгендей аз-аздан салып, ортасында түйіршіктеп қалып қоймайтындай жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біздің массамыз осындай болып шығады. Мен арнайы осындай ыдысқа құйып алдым. Болмаса жаңағыдей қасықтың көмегімен де құйсаңыздар болады. Ендігі кезекте осылай формочкаларымыздың барлығына массамызды құйып шығатын боламыз. Алдын ала пешімізді 180 градусқа қыздырып қоясыздар. Қыздар міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, дәмі өте ерекше болып шығады. Енді қызып тұрған пешімізге 25-30 минутқа пісіріп алатын боламыз. Біздің капкейкіміздің дәмі ерекше болып шығу үшін мен ортасын осындай насатканың көмегімен тесіп, ортасына джем құйып шықтым. Сіздерде жаңағыдей джем болмайтын жағдайда ортасына вареный сгущенка да қолдансаңыздар болады. Ендігі кезекте үстіне кремдерімізді жағып шығамыз. Кремге қажетті заттардың барлығын түнінде жазып кететін боламын. Қыздар, мен рецептім бойынша сіздерде дайындап көріңіздер. Дәмі өте ерекше болып шығады. Және де қыздар, менің парақшама тіркелуді ұмытпаймыз. Менің парақшамнан өте оңай рецепттер табатын боласыздар. Ас болсын.